Сәлем, достар! Бүгін бізде блог. Біз осы орманды аралап көретін боламыз. Ту, мен бұл орманның ішіне кіргім келмейді. Не үшін? Қызықты ғой, иә, Дана? Иә, күшті болады. Көп нәрсе көреміз ғой. Иә, видео түсіріп. Былай. Ту, ана жемісті жейік та кеттік. Не үшін? Ол қауіпті ғой, қайдан білесің? Енді күн ыстық қой, жеп келейік та бір. Сен Оны жесең жей бер, ал Соны біз айтамын, біз кеттік Ақназ екеуміз. Кеттік. Тәтті жеміс екен мынау. Тағы біреу бар ма? Тәтті екен. Ана екеуін шақырып келейін. Басым. Ох ты, мынау кім? Адам кетіп көрмегелі көп болыпты ғой. Азыққа жарақ қалатын шығар.